Ауладағы ойдым-ойдым жолды жөндеуге кім міндетті? Үй қабырғасының бойымен тартылған түтін тартқыштың жыры. Жеке кәсіпкер мен тұрғындардың текетіресі немен аяқталды? Көп қабатты үйдегі халыққа қызмет көрсету нысанына қойылатын талап қандай? Бүгінде Алматы қаласының аулалары қандай жағдайда? Қорғансыздың күйін кешкен аулаларға кім жауапты? Ондағы ойқы-шойқысы шыққан жолдарды кім жөндеу қажет? Алдағы 15 минутта осы және өзге де сауалдарға біз жауап береміз. Қаламызда қанша тұрғын үй бой көтерсе, сонша аула бар деген сөз. Бүгінде мегаполисте 9 мыңға жуық көпқабатты тұрғын үй есепте. Осы баспана мен ауланы күтіп ұстауға пәтер иелері кооперативі жауапты. Жолдардың ойқыш, ойқыш болмауына, оған да жаңа пехтөрағалары қарап, өздеріне, өздері жүретін пайдаланатын жол болғандықтан, өздері жөндеп, күтіп, баптап, қарауға міндетті. Біз тек қана шұңқырларды ғана, және шағын квадратурасына байланысты, мысалы, көлеміне байланысты, шағын шұңқырларды ғана бітейміз. Оған кооперативтің қаржысы жетпейді. Алматының қақ ортасында орналасқан ауланың келбеті міне мынадай. Тұрғындардың кіріп шығуына жайсыз. Аула түгілі тұрғын үйдің жағдайы да мәз емес. Баспананың сылағы түсіп, қабырғасы қаусап тұр. Бірақ біздің айтпағымыз бұл емес. Біз сіздің назарыңызды ауладағы жолдың жағдайына аударғымыз келеді. Өйткені аула ішілік жолдың сапасы сын көтермейді. Әбден тозығы жеткен, ойық шұңқырға айналған. Желтоқсан көшесіндегі 101-ші үйдің іргетасы 1947 жылы қаланған. Содан бері баспанаға бір-ақ рет күрделі жөндеу жұмысы жасалған. Оның өзі жарты ғасыр бұрын жүргізіліпті. 3-ші жылдан бастап біз 2 рет подъездге ремонт жасадық. Содан кейін 2011 жылы мына үкіметтің үйлерді қайтадан қалпына келтіру туралы модернизацияға байланысты біз арыз шағым беріп, жетісайдың атынан 3 рет әкіметпенен әкіметтің жұмысшы қызметкерлері келіп, 3 рет жиналыс өткізіп, сол жиналыстың шешімімен модернизацияға байланысты кәдімгідей капитальный ремонтқа жұмыс, күрделі жұмыс жөндеуге не бердік, арыз бердік. Тақтайдай тегіс жол арманға айналды дейді осы жердің байырғы тұрғыны Әлі әжей. Шынында да бір кездегі тегіс тас жолдан бүгінде түк қалмаған. Ойқыш-ойқыш шұңқырдан бала түгілі ересек адамның өзі сүрініп құлап жатады. Жауын жауса тіпті қиямет. Шұңқырлар шағын көлшікке айналып, жүру мүмкін емес болып қалады. Ал көлік иелерінің мұңы жаяуларға қарағанда өзгерек. Олар темір тұлпарларының техникалық жағдайына алаңдаулы. Ежемесячно мы платим. Ай сайын үйді ұстау шығынын төлейміз, десе де кооператив басшысы үй кіреберісінде жолды да жөндемейді. Міне, көріп тұрсыздар, жолымыз шұрық тесік. Біз қазіргі кезде жауапты мекеме ауламызға асфальт төсеп берер деп те үміттенбейтін болдық. Детям вообще негде играть. Қызға вообще никакого дела нет. Күнделікті жұмыста үйді ұстау шығыны бұл үйден 1 квадратный метрінен 14 теңге ғана алынады. 2013 жылы асфальтталған. Сол асфальттың барын осы үйдің адамдары ішінде, осы ауланың ішінде 7-8 гараж бар машина. Сол өздерінің машиналарын қояды. Кейбіреулер айтады, олар арендаға береді дейді біреулерге. Сол асфальттап жатқан кезде үстінен қалай болса солай жүріп өздері де құтты ғой сол жаңадан салынған асфальтты. Бағдарламаны эфирге дайындап жатқанда жауаптылар жақсы жаңалықпен бөлісті. Биыл Алмалы ауданында аула жолдарын жөндеу бағдарламасы іске қосылма, бюджеттен қаржы да бөлініпті. Ауланы жөндеу жұмыстары басталайын деп жатыр ғой. Мына 90-101-ді біз тоже кіргіздік, арыз жазып әкімшілікке. Ойқыш-ойқыш жол әрі де сәні де кеткен аула. Егер осы мәселе сізді де мазалайтын болса, тұрғындардың қолын жинап, бірден пикке жеткізіңіз. Бұған пәтер иелері кооперативі жауапты. Ауланың жағдайын тексерген арнайы репортаждың түсірілім тобы мұндағы қордаланған өзге де мәселелерді байқады. Бұл жер тұрғындардың сыртқа шығып тынығатын аумағына емес, қоғамдық автотұраққа айналып кетіпті. Жұрт бұның алдын алу үшін қазықтар қағып тосқауыл қойған, тіпті құлып та салыпты. Бірақ көлік тізгіншілеріне бұл да кедергі болмады. Тұрғындардың айтуынша осы уақытқа дейін 40 құлып сыныпты. Здесь рядом горсуд, налоговая. Жанымызда қалалық сот және басқа да фирмалар бар. Солардың барлығы көліктерін біздің ауламызға қаңтарады. Ауладағы көлік ағынынан шаршадық, сосын шлагбаум қойдық. Бірақ құлыпты бұзып, темір тұлпарларын осында қойып кетеді. Шлагбаум открывает, ставит машину, чтобы мы не закрыли. И сделали просто общественную автостоянку.
Алып қалада көліктің көптігі, ал арнайы автотұрақтардың аздығы белгілі. Бірақ шақырылмаған қонақтардан құтылу үшін шлагбаум орнатып, құлып салуға болмайды. Мұның өзі заңға қайшы. Егер мәселені заң аясында шешкіңіз келсе, тұрғындар бәрі бір ауыздан қалалы әкімдікке арыз жазуы қажет. Рұқсат берілмеген жерге көлігін қойса, дереу жол басқармасына хабар беріңіз. Бұл әңгіме енді жалғыз ол үйге ғана емес, бұл әңгіме барлық үйдің аулаларында бар қазір. Енді бұл туралы қазір қалалық әкімшіліктеде де үлкен әңгімелер көтеріліп жатыр ғой мәселелер. Оны тек қана тәртіп сақшылары, жол сақшылары солар қарау керек. Тұрғындардың мазасын қашырған тағы бір жайт. Үй қабырғасын бойлай тартылған ауа тартқыш құрылғының дауысы. Жертөледегі асқынаға тиесілі құралдың гүрілі нормадан асып жығылады. Дыбысын өлшеген мамандар осындай қортынды да шығарыпты. Мәселенің анық қанығын білу үшін төмендегі асқынаға түстік. Олар тұрғындардың шағымынан кейін құрылғының дауысы азайтылды деп ақталды. А вообще, да вы можете их вообще убрать, бетюшку, или это невозможно? Это невозможно. Вообще, это... Ол мүмкін емес. Негізінде бұл жертөледегі асхананы жалғалып отырмыз. Ол кезде мына бутартқыш ескі әрең жұмыс істейтін. Біз оны жаңасына ауыстырдық. Одан кейінде тұрғындардан шағым түсті. Біз монтаж жұмысын жүргізген мекемеге хабарласып, қосымша тағы да шуылды бәсеңдеткіш құралдарын орнаттық. По проекту мы поставили оборудование, все. 98-ші жылы сатылған подвал. Сол кезде тартқыштар болған жоқ. Оны кейіннен мынау сатып алған адамдар орнатты. Оған газ рұқсат берген. Мысалға, Кесканың оған ешқандай қатысы жоқ, біз рұқсат берген жоқпыз, потому что себебі біз рұқсат беру үшін біз тұрғындардан рұқсат аламыз. Ондай бізде ешқандай әңгіме болған жоқ. Тұрғындар шудан арылғысы келсе, біріншіден арыздарын кооператив басшысына жолдау қажет. Сол шағымның негізінде төраға тұрғындар атынан өзге тиісті мекемелерге арыз түсіріп, мәселені шешуге ықпал етеді. Әрі қарай көретіндеріңіз, тұрғын үйдің астыңғы қабатын коммерциялы бағытта пайдалану үшін қандай құжаттар қажет? Ол үшін қайда, қайсы мекемеге хабарласу керек? Аға, тұрғын үйдің астыңғы қабатына қойылған белгілі бір талаптар бар ма? Ол қандай талаптар? Енді мынау тұрғын үйдің мынау жалпы қала құрылыстық нормалары бар, ережелері. Осы ережеге сай көп талаптар қойылады, мысалы тұрғын үйдің төмен қабаттарына. Жалпы енді төмен қабаттың өзі жалпы неден тұрады, цокольный этаж дейді, екіншісі подвал дейді. Мысалы, цокольный этаждың подвалдан айырмашылығы, бұл цокольный қабат деген жалпы биіктігінен, жалпы жертөленің биіктігінен жердің деңгейі сәл төменірек орналасса, жарты 2 метр дейді төменірек орналасса, оны цокольный қабат дейді. Ал жалпы одан жоғары орналасса, оны жертөле дейді. Тұрғын үйдің астыңғы қабаты түрлі коммерциялық мақсатта пайдаланылуы мүмкін. Мақсатына қарай айтарлықта шектеу жоқ, тек белгілі бір талаптарға бағынуы тиіс. Бірінші, дыбыс қатты шығып жұрттың мазасын алмауы керек. Екінші, ауа тазартқыш желдеткіш шахтасы жасалуы тиіс. Үшінші, жұмыс уақыты шектеулі. Түнгі сағат 11-ден кейін жұмыс тоқтау керек. Ең негізгі мәселе қазіргі біздің талабымыз мынау мүмкіндік шектеулі жандар бар ғой. Коляскада отыратын ол кісілерге біз бар мүмкіндігінше жағдай жасауды талап етеміз. Оны енді жалпы мынау оларда пандус дейді. Пандус тесілі мысалы жаңағы бірінші қабаттың биіктігі жалпы мынау міндеті 1 метр болса, оның мысалы жалпы ұзындығы, жаңағы пандустың ұзындығы 10 метрге бару керек. Алмалы ауданының тұрғындары үйдің бірінші қабатында орналасқан коммерциялық жайдағы құрылыс жұмысы мазаны қашырды дейді. Айтуларынша құрылысшылар демалыс күндері де жұмыс жасайды, тыныштық жоқ. У нашем доме очень много живут пенсионеры, есть инвалиды, которые біздің көп қабатты тұрғын үйде зейнеткерлер мен мүгедектер тұрады. Ал мында 4 айға жуық тоқтаусыз күндіз-түні жөндеу жұмыстары жүреді. Шудан құлағымыз тынады. Сол себепті де Алмалы әкімдігіне шағым түсірдік. И никому дела нет. Обращались мы в акимат, были у акима нашего района Алмалинского. Есте болсын, тұрғын үйде орналасқан коммерциялық мекемесіне құрылыс жұмыстарын 9-дан кешкі 6-ға дейін жүргізуге рұқсат етіледі. Ал сенбі-жексенбі күндері жөндеу жұмыстары тоқтайды. Егер бұл талапты орындамаса, бірден учаскелік полицияға хабар беріп шағымданыңыз. Первая же их жалоба, которая была, тұрғындардың шағымынан кейін бірден қателіктерді жойдық, талапты орындадық. Қазір кезде де біз демалыс күндері жұмыс жасаймыз. Уақытқа қатысты да регламентті ұстанып келеміз.
Ал коммерциялық жайды пайдалану мақсаты өзгертілетін болса, кәсіпкер құзырлы мекемеден рұқсат құжаттарын алуға міндетті. Ол құжат сәулет жоспарлау тапсырмасы деп аталады. Оны мамандар 6 күн ішінде дайындайды, әрі тегін беріледі. Нысанды қайта жабдықтау жұмыстарын жүргізу үшін рұқсатты сәулет және қала құрылысы басқармасы береді. Кәсіпкер өтініш түсіргеннен кейін ол құжат 6 күннің ішінде дайын болады. Халыққа қызмет көрсету орталығынан сәулет жоспарлау тапсырмасын алғаннан кейін міндетті түрде жобалау жұмысын жасау қажет. Дайын болған жобаны мына мен тұрған жер Алматы қаласы сәулет және қала құрылысы басқармасына алып келу қажет. Мұнда мамандар жобаны егжей-тегжейлі қарап, қай жерде өзгеріс енгізу керек болса, оны айтып, ақыл кеңес береді. Біздің басқармада қазір мысалы біздің жобалау сәулет жоспарлау тапсырмасы және жобалар келісу бөлім болғаннан кейін біздерде күнінде сағат таңертеңгі 11-ден 12-ге дейін, түстен кейін сағат 16-тан 17-ге дейін біздің мамандарымыз төменге түсіп, жалпы жаңа халыққа консультация кеңес беріп отырып, сосын жаңағы құжаттарды қабылдап алады. Жобаны келістіру 10 күннің ішінде жүргізіледі, ал егер жобада қателіктер болса, мамандар құрылыс салушыға хабар береді. Сәулетшілердің айтуынша, тұрғын үйдің астыңғы қабатында қайта жоспарлау, жобалау жұмыстарына өтініштер аз түседі. Ең көп жолданатын өтініштер бірінші қабаттағы коммерциялық жайларға қатысты екен. КСК-ның жалпылама жиналысы арқылы көршілердің келісімін сұраймыз. Сосын жалпы бүкіл мынау сол тұрған ғимараттың сол бірінші қабатындағы бір-біріне деген үйлесімдік, мысалы бірнеше жаңағыдай аударылған пәтерлер болса, солардың бәрі бір-біріне үйлесіп тұру керек. Енді өкінішке орай кейде болады, құрылыс барысында жаңағы біздің келісілген жобаны сақтамай, басқаша жасайды да, соны барып әртүрлі болып шығуда содан. Назар аударыңыз, тағы бір ақпар. Көп қабатты үйдің астыңғы қабатында орналасқан коммерциялық жайдың есігі қай тұстан ашылуы керек? Қойылатын талап қандай? Бұл сауалға жауапты маман берсін. Жаңадан пәтер сатып алып, оны жаңағыдай коммерциялық бағытта қайта жабдықтау кезінде біз жалпы енді сыртқы есікті көше беттен береміз, көше жағынан. Ал сосын ішкі беттегі мына подъезге шығатын есіктердің бәрін олар жаңағыдай жауып тастау керек. Жапқанда жалпы қалап жауып тастау керек. Сонда бізде өте қатаң талабымыз бар. Мысалы енді жалпы бұрыннан тұрған есіктен келе жатқан астында бірінші қабатта коммерциялық бағытта үлкен помещениелер болса, оларда кезінде аула жақтан есік болса, оған біз енді ештеңе істей алмаймыз. Сәулет және қала құрылысы басқармасының қызметкерлері коммерциялық жайды пайдалану мақсатына сай қатаң талаптар қояды. Олар жобаны жіті тексеріп, Қазақстан Республикасының құрылыс нормалары мен ережелеріне сәйкес болуын қадағалап отырады. Төмен қабатқа өте аз келіп жатқандар. Өйткені біз енді көп аса оған бермеуге тырысамыз деген сияқты. Дене шынықтыру клубтары бар мысалы. Солардың мысалы өзінің талаптары бар, мысалы мынаның ішінде жазылған. Оның биіктігі мысалы төмен қабаттың биіктігі мысалы 5 метр, 4 метр болу керек. Ең кемі 3 метр болу керек. Ал мысалы жертөленің көбісін білесіз, ескі ғимараттардың көбісінде 2-40-тан аспайды. Кезекті мәліметтерге берсе, қала тұрғындарына биылдың өзінде 1368 сәулет жоспарлау тапсырмасы берілген. Оның 421-інің жобалау жұмысы мамандармен мақұлданған. Айта кетейік, барлық құрылыс жұмыстарын заң талаптарына сәйкес жүргізіңіз. Кәсібіңізді көпқабатты тұрғын үйдің жанынан дөңгелеткен соң, жұрттың талап тілегін ескеріп, жұмыс жасағаныңыз абзал. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылыққа қатысты сауалдарыңыз болса, Боямасы ЖКХ бағдарламасына хабарласыңыз. Редакцияның байланыс телефон нөмірі 275-22-86. Біз сіздің мәселеңізді көрсетіп айтамыз, әрі тиісті мекеме маманына жауап аламыз.